көрдіңіздер. Бағлан қарсыласын бірден мысын бастап, басып тастап отырсады. Сонымен Мираваз Миржалолов, Қазақстан, қазақстандық шебер Бағлан Сәрекеновке қарсы. Ол бұл жігіт өзінің алғашқы жекпе-жегіне шығып отыр дедік қой, және көрдіңіздер қой. Барлық бұл жерде түсінікті болған секілді. Қазір қос бүйірден соққылап, біздің Бағлан өзбекстандық қарсыласын жылдам сабасына сүріп отырсақ, алғашқы тейкдаун. Қарсыластың жауабын жер иіс кеткеннен кейін Бағлан асықпай өзіне ыңғайлы тұсқа шығып алғаннан кейін жұдырықтасуға кірісет десек те, міне өзбекстандық спортшының күресін хабары бар екендігін көріп отырмыз. Аман-есен қалуға тырысады дегенмен бұл жерде барлығы түсінікті болған секілді. Дәуребек Жақаев не дейді? Дәуребек Жақаев бұл жекпе-жектің ары қарай жалғасуының ешқандай мағына жоқ екендігін түсініп, қаншасын секунд екен дәл қазір білмейміз, бірақ та минутқа жетпестен бұл жекпе-жекті тоқтатуға шешім қабылдады. Да, уважаемые телезрители, я сейчас крайне удивлен тем фактом, что мы только что говорили про Абдулхамидова, но затем вышел почему-то Мираваз Джаловов. Я даже не уверен, что мы правильно сейчас произносим имя этого бойца. Но я могу вспомнить из своих папок памяти, такое было уже на одном из турниров Fight Nights Global в Астане, когда узбекский файтер должен драться с нашим бойцом. Не помню уже точно, кто это был, но тем не менее также заменили буквально за один день или даже тот же вечер. Вышел его напарник, секундант по команде. Было такое. И здесь тоже.